Елордада 6-шы халықаралық тау-кен және металлургия конгресі аясында Қазгеология акционерлік қоғамы мен Оңтүстік Кореялық ұлттық корпорация полиметалл кендерінің қоры бар жаңа кен орындарын айқындау мақсатында Шығыс Қазақстан облысының аумағында бірлескен жаңа геологиялық барлау жобаларын іске асыру туралы меморандумға қол қойды. Бұл туралы Қазақпарат хабарлады. Биылғы жылдан бастап Қарағанды облысында Дүйсенбай полиметалл кендері телімдерін барлау жобасы бойынша біздің жерімізді ынтымақтастығымыз аясында геологиялық барлау жұмыстарын бастайтындығымызды атап өту керек, деді Қазгеология акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Ғалым Нұржанов. 1992 жылы құрылған Корея Resources Corporation ұлттық корпорациясының 99,18% акциясына Корея үкіметі иелік етеді. Корпорацияның негізгі қызметі Қазақстанда және оның шегінен тыс пайдалы қазба кен орындарын қазуға, кен игеру өнеркәсібін дамыту және қолдау бойынша жобаларды тиімді басқаруды жүргізуге, сондай-ақ минералдық ресурстардың тұрақты жеткізілуін қамтамасыз етуге бағытталатын болады. Бұл компания әлем бойынша 36 жобаға қатысады. Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі статистика комитетінің ресми деректері бойынша 2015 жылғы мамырда инфляция 0,13% болды, деп хабарлайды BNews.kz. Азық-түлікке жатпайтын тауарлардың бағасы 0,18%-ға көтерілді. Азық-түлік тауарларының ішінде 2015 жылғы мамырда көп дәрежеде алкогольсіз сусындар 1,1%-ға, қант 0,15%-ға, жемістер мен көкөністер 0,14%-ға, оның ішінде сәбіз 12,19%-ға, қызылша 11,7%-ға, нан 0,13%-ға, ұн 0,12%-ға, балық және теңіз өнімдері 0,2%-ға, макарон өнімдері 0,1%-ға қымбаттады. Жұмыртқаның бағасы 6,14%-ға, жарма 0,17%-ға, май және тоң майлар 0,17%-ға, ет және ет өнімдері 0,3%-ға, сүт өнімдері 0,2%-ға төмендеді.